Саламатсыздар ма, оқушылар? Бүгінгі сабақтың тақырыбы – қатынас ыдыстар. Сабағымыздың мақсаты – қатынас ыдыстарды қолдануға мысалдар келтіру. Оқушылар, бүгінгі сабақта сіздер қатынас ыдыстар дегеніміз не? Қатынас ыдыстарға өмірде мысалдар келтіруді үйренеміз. Оқушылар, суретке назар аударайық. Суретке қарасақ, ыдыстар әртүрлі, бірақ ішіндегі судың деңгейі бірдей. Осылай суды құю оңай болды ма, қалай ойлайсыңдар? Бұл біз ойлағандай қиын емес екен. Назар салып қарасақ, ыдыстар түбінде бір-бірімен біріккен. Сондықтан бір ыдысқа сұйықтық құйған кезде, барлық ыдыстың пішініне қарамай, сұйықтық тепе-тең орналасады екен. Бұл құбылысты адамдар өте ерте кезден байқаған. Осындай ортақ түптері бар ыдыстар қатынас ыдыстар деп аталады. Мұндай ыдыстардың пішіні мен көлемі түрліше болуы мүмкін. Және ол екі ыдыстан, немесе үш ыдыстан, немесе одан да көп ыдыстардан тұруы мүмкін. Мысалы, күнделікті көріп жүрген шайник, құман, кофе қайнатқыш қатынас ыдыстарға жатады. Қатынас ыдыстардың жұмыс істеу принципін түсіну үшін тәжірибе көріп алайық. Тәжірибеден көргеніміздей, кез келген пішінді қатынас ыдыстардағы бір текті сұйықтың беттеріне түсетін ауаның атмосфералы қысымы бірдей болса, онда бір текті сұйықтықтың әрбір тармақтағы деңгейлері де бірдей болады. Енді тәжірибемізді әр түрлі сұйықтарды алу арқылы қарастырайық. Су, май және керосин. Тәжірибеден көргеніміздей, екі тармақтағы қысымдар тең болғанда, тығыздығы үлкен сұйық бағанының биіктігі, тығыздығы аз сұйық бағанының биіктігінен кем болады, яғни H1 кем H2. Екі тармақтағы қысымдардың теңдігі сұйықтардың да тепе-теңдік шарты екенін ескерсек, G₁ H1 тең болады, G₂ H2 теңдігін аламыз. Бұдан H1 бөлінген H2 тең болады, Ρ₂ бөлінген Ρ₁ теңдігі шығады. Бұндағы H биіктік, Ρ тығыздық. Қатынас ыдыстардағы әр текті сұйық бағандарының биіктігі олардың тығыздықтарына кері пропорционал. H1 бөлінген H2, Ρ₂ бөлінген Ρ₁. Олай болса, мынандай қорытындыға келеміз. Қатынас ыдыстардағы әр текті сұйық бағандарының биіктігі олардың тығыздықтарына кері пропорционал. Қатынас ыдыстар үй тұрмысында қолданылатын ыдыстарда су бұрқағы, яғни фонтан, су құбыры, кемені шлюздеуде қолданылады. Енді соларға тоқталып өтейік.
Егер шайнектің шүймегі өте қысқа болса, су шүймектен ағып кете береді. Ал аса ұзын болса, су шүймектен бұрын оның қақпағасынан төгіледі. Сондықтан шайнек пен оның шүймегі бірдей деңгейде тұрады. Су бұрқағы қоғамда қалаға әдемілік, көрік беру үшін, гүлдерді суару үшін, демалыс орталықтарында түрлі шоу жасау үшін қолданылады. Су бұрқағы қатынас ыдыстар принципі негізінде жұмыс істейді. Қатынас ыдыстарға негізделіп, су құбырлары салынады. Олардың көмегімен қаланы, ауылды, өндіріс пен шаруашылық орындарын бір орталықтан сумен қамтамасыз етеді. Су құбыры екі түр болады. Тұрмыстық су құбыры және өнеркәсіптік су құбыры. Тұрмыстық су құбыры тұрғындарға ауыз суды жеткізуге және зауыттар мен мекемелердегі адамдардың тұрмыстық қажетін қанағаттандыруға арналған. Ал өнеркәсіптік су құбыры тек қана өндірістік және технологиялық қажеттіліктерді қанағаттандырады. Су құбырының жұмыс істеу принципі қатынас ыдыстарға негізделген. Қажетті су мөлшерін жинау үшін биік мұнара үстіне үлкен ыдыс орнатылады. Одан үйлерге, тұтынушыларға қарай тармақталған құбырлар жүргізіледі. Құбырдың үйдегі немесе пәтердегі ұшы шүмекпен жабылады. Мұнара тармағындағы судың қысымы шүмек тармағындағы судың қысымынан жоғары. Өткені H1 артық H2. Сондықтан шүмекті ашқанда су ағатын болады. Су қоймасынан мұнара үстіндегі ыдысқа су сорғы арқылы құйылады, ол өз жолында су жинағыштан, тұндырғыштан және сүзгіден өтеді. Ең алғашқы қарапайым су құбырлары бірнеше мың жылдар бұрын салынған болатын. Ертедегі Мысырда жер асты сулары терең құдықтардан су көтергіштермен көтеріліп, қыш немесе ағаш құбырлар арқылы тұтынушыларға жеткізіліп отырған. Ежелгі Римде одан неғұрлым күрделілік жүйе пайдаланған. Онда су құбырлары жыралар, өзендер, жолдар және тағы басқа арқылы өткізілген. Батыс Европада 17-ші ғасырдың аяғында ағаштан жасалынған су құбырлары салынды. 18-ші ғасырда су құбырын салу Англияда қолға алына бастады. Мәскеуде 1804 жылы салынған болатын, ал Алматыда 1933 жылы алғашқы ағаштан жасалынған су құбыры салынды. 1935 жылдан бастап су құбырын салу жоспарлы түрде дамый бастады. Онда темір, бетон және қыш құбырлар пайдаланылды. Кемелерді шлюздеу жұмыс істеу принципі де қатынас ыдыстарға негізделген. Шлюз өзендегі арнадағы не порттағы кеменің суының деңгейі одан жоғары не төмен келесі басқа арнаға ауыстыруға арналған гидротехникалық құрылғыны айтамыз. Кемелердің бір су бассейнінен басқасына судың әртүрлі деңгейімен ауысуымен қамтамасыз ету үшін кеме жүзетін және су жолдарындағы кеме жүретін гидротехникалық қондырғылар. Ол екі жағынан қақпалармен қоршалған және көрші камера орналасқан. Олардың арасында су деңгейін өзгеруіне мүмкіндік бар. Оқушылар, бүгінгі тақырыпқа тапсырмалар орындайық. Бірінші тапсырма. Берілген суреттердегі мысалды түсіндіріп көр. Дескриптор суреттегі мысалдарды түсіндіре алады, қатынас ыдыстарға мысалдар келтіре алады. Екінші тапсырма. Қатынас ыдысқа екі түрлі сұйықтық қойылған. Егер жүйе тепе-теңдікте болса, судың биіктігі қандай? Есептеулерді аяқтаңыз. Майдың тығыздығы 700 кг бөлінген метр куб, биіктігі 40 см. Дескрипторлар шамаларды дұрыс қояды, дұрыс жауабын есептеп табады. Яғни бұл есепте пропорциядағы шамаларды дұрыс табу керек. Үшінші тапсырма. Төменде көрсетілген ыдыстардың қайсысы қатынас ыдыстарға ұқсас болып келеді. Дескриптор қатынас ыдысты ажырата алады, дұрыс жауаптарын табады. Төртінші тапсырма. Дұрыс емес суретті белгілеңіз. Қатынас ыдысты ажырата алады, дұрыс жауабын табады. Өз бетінше оқуға арналған ресурстар.
Оқушылар, бүгінгі сабағымыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.